Сіздерге 14-ғасырда Амир Темирдің бұйрығымен салынған Яссауи кесенесі туралы әңгімелеп берейін. Ол Ахмет Яссауи қабірінің үстіне үлкен кесене салу үшін қаржы беріп, құрылысты бастауға бұйрық берген. Өте қызықты екен. Кесененің сәулеті өте керемет. Амир Темир сол заманда кесенені салу үшін әлемнің ең шебер ұсталарын алдыртады. Кіреберіс жағында екі күмбезді кесененің ішіне үлкен тайқазан қойылған. Тайқазан неден жасалған? Ол 7 түрлі металдың қоспасынан жасалған. Оның сыртына араб тілінде дұғалар жазылған. Ғажап, өте қызық. Кіреберісте, яғни қақпа алдында кесененің белгісіне айналған бір есік бар. Оның тарихын білесіз бе? Бұл есік Ахмет Яссауи жерленген бөлмеге кіретін қақпа алдындағы орын. Оның қасына көне заманның нышаны ту қойылған. Сол жерде Яссауиге қойылған құлпытас жасыл түсті тастан жасалған. Тамаша, мен биылғы жазғы демалысымда ата-анамды осы елге шақырғым келеді. Оларда Яссауи кесенесіне саяхат жасап, мындай кереметтерді көрсінші. Бұл қаланы көру үшін саяхаттаушылар өте көп келеді. Олар тарихи қаланы тамашалайды және үлкен әсер алады. Әсіресе жаз айларында келетін шығара? Әлбетте, олар жыл бойы келіп, тарихи орындарды аралайды. Түркістан қаласының тарихын кеңірек таныстыру керек. Ахмет Яссауидің түрік тілінде жазылған өлеңдер жинағы Диуани Хикмет деп аталады. Бұл жинақ мазмұны Яссауидің ой-пікірі мен көзқарасы жайында түсінік береді. Түпкі негізі түркі халықтарының бірлігі мен көзқарасының ортақ болуын насихаттайтын маңызы зор жинақ. Ал Пақырнама деп аталған шығармасы көне шағатай тілінде жазылған. Ғалымдар бұл шығарманы Диуани Хикметтің қара сөз түрінде жазылған кіріспесі деп бағалайды. Бәрекелді, өте құнды жинақ екен. Ал енді шығыс моншасы мен шілдехана құрылысымен таныстырыңызшы. Жарайды, жүріңіз. Мынау шығыс моншасы. Шығыс моншасы тарихи сәулетті ескерткіш. Әрі көп күмбезді құрылыс. Ол күйдірілген кірпіштен қаланған. Мұнда 8 қырлы зал, ыстық және салқын суағарлар бар. Ал мынау шілдехана. Кіретін есігі мына жақта. Шілдехана Яссауи кесенесінің жанында жартылай жер астына салынған құрылыс. Онда 4 аласа қақпаның орны бар. Меніңше өте сәнді ерекше ескерткіштер екен. Саяхатшылар үшін бұл ескерткіштердің мәдени эстетикалық маңызы өте зор деп ойлаймын. Сіз Қожа Ахмет Яссауидің өмірінен ақпарат бере аласыз ба? Қожа Ахмет Яссауи бабамыз Түркістан облысының Сайрам аймағында дүниеге келген. Сонда Түркістан қаласы бұрын Ясы деп аталған ба? Оны қайдан білесіз? Менің Яссауи бабамыздың өмірі, еңбектері туралы аздап хабарым бар. Солай ма? Ахмет Яссауи діни бағытта білім алған тұлға. Ол ұзақ жылдар бойы халыққа дінді насихаттаған. Оның ата-анасы немен айналысқан? Яссауидің ата-анасы жас кезінде қайтыс болған. Әкесі Сайрамда атақты ғұлама адам болған деседі. Енді түсіндім. Сол уақытта Яссауи отырар аймағында ұстазы Арстанбаптың қасында болып, діни білім алған. Яссауидің әкесі оның анасы Айшаға үйленіп, олардан Гаухар Шахноз есімді қыздары және кіші інісі Ахмет дүниеге келген. Оның жазған шығармалары сақталған ба? Яссауи діни сопылық ойларын алдымен өлең түрінде жазып, кейін Диуани Хикмет атты толық шығармасы жарық көрген. Оның өлеңдері адамгершілік, қайырымдылық пен Аллаға сүйініш туралы. Тағы бір сұрақ қойып келіп тұр. Яссауи қылуетке неше жасында түскен? Яссауи 63 жасында жердің алдындағы кішкентай бөлме қылуетке түсіп, қалған өмірін осы жерде өткізген. Сізге көп рахмет. Мен бүгін Яссауи бабамыздың өмірінен көп ақпарат алдым. Көріскенше, сау болыңыз. Сау болыңыз.